Енді мына мәселені айтады, бұны жақсылап түсініп алыңыздар. Ва иза ушкила алал инсан шайун мин дақаиқ илми таухид фаянбаги лаху ан яътақида фил хали ма хуа ас-сауабу индаллахи тааля ва иля ан яджида алиман фаясалуху ва ла йасъуху таъхиру ат-талаб ва ла йуъзару бил уқуфи фи ва йакфуру ин вақафа. Қараңыз, өте маңызды нәрсе. Қайсы біріңе дейді, ақидадан болған тонкий мәселеге байланысты сұрақ туындайтын болса дейді, дереу сол сәтінде Алла Тағаланың алдындағы дұрыс сенім қайсы, соны дереу ажыратып алу керек дейді. Немесе сол моментте бір білуші бір адамды тауып дейді, одан сұрау керек дейді. Маған осындай мәселе келді. Жауабы қалай? Егер ол жаңа күпірлікпен иманға шығаратын мәселе болса. Ал егер кешіктірсе жауапты білуді, ол кешірілмейді дейді. Қойшы таңертең ертең келесі сәрсенбіде ұстаздың дәрісіне барам ғой, сол кезде сұрай салам дедім де өліп кеттім, бітті. Мысал қараңыздар. Біреуге осы Алла Тағала естиді дейді, осы Алланың естімейтін нәрсесі бар ма екен деп ойға түсті де, екі мәселе тұр. Алланың алдындағы дұрысы қайсы, бұрысы қайсы, ажыратып алу керек дейді. Бұндай мәселе кешіктіруге болмайды. Дереу звондап, осы Алла бәрін естиді дейді, әлде естімей қалатын нәрсесі бар ма? Егер ол осы жауаптың мағынасын білмей жан тапсырса, ол діннен шығып қалады деп атап оған. Өйткені ол сол сәтінде иман келтіріп, немесе бір адамды тауып сұрап алу керек дейді, Алланың бүкіл нәрсені естіп біліп тұратындығына бітті. Оған ертең үзір болмайды. Өйткені ол тонкий нәрсе. Мысалы айтты, осы Алла бар ма екен? Жоқ па екен, осы адамдар соны табынып жатады деді. Өзі ойлайды, мұсылманмын деп қояды, отыр үйінде. Ол жауаптың дұрысына өту керек сразу. Өтуді, іздеуді, талап етуді кешіктіруін. Беріп звондап, емеке. Мен осында бір күмәнға түсіп отырмын, өзі не дәлелі бар өзі, мысалы соны айтып асыңдар деген сияқты. Біреу айтады, Алла болса мұсылмандар жаңағы Ирактан, Ауғанстандан ағып қорлық көріп жатыр дейді, оған не қатысы бар Алланың, бар жоғының. Олардың ойынша, Алла сен мұсылман дедің ғой, бітті, Алла үйіп төгіп бере салу керек. Жоқ, олай емес. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл өте нәзік нәрсе ақида. Сондықтан Аллаға қатысты қандай бір сұрақ туындады ма, дереу сол сағатте. Өйткені бұны неге дереу сол сағат деп атыр? Ол кезде қараңыздар, имамдар айлап жүретін болған. Сен Басрада отырсың, мәселе туындады. Имам Абу Ханифа қайда? Куфада. Не істейсің? Бір ай жүріп барасың білу үшін. Біз мына жерде өтетін дәріске келуге ерінеміз ғой. Олар жаңағы бір сұрақ туындаса, соның жауабын білу үшін ойлаңыз, Шымкентке барып келеді. Атарба атпен немесе түйемен. Сіз ойлаңыз. Сіз алып ызбандауға ерінесіз. Қойшы дейді, дертен жолған базарда тәкенге жолған сол кезде сұрайсыз. Базарға кетіп қалсаң өліп кеттің, не болды, авария болды. Сондықтан адам, өйткені ақиқат біз үшін ғана керек. Біздің өзіміз үшін ғана керек. Білесің ба, білмейсің ба? Аллаға еш нәрсе зиян келіп кетпейді маған. Түсіндіңіз ме? Сондықтан ақиданы жақсылап біз білуіміз. Сондықтан кітапты бастап өттік, міне соңына жеттік.